Бәлкім, өзіңіздің қиығымен әрі тұрған болсаңыз, кімдір бірі ошол уақыттың ішінде біреуге чалып жақсы жағынан бөлісіп жатады. А кімдір бірі, бәлкім ошол қолындығына да кетіп бара жатқан уақытта, бәлкім ал біреуінің жақсына қуануымен біргелікте өзіне бір жақсы пайда алып жатады да. Пайдалы деген қандай? Бәлкім кімдір біреуіне қолындығына түсті, бірақ ошол уақытта бәлкім бірін жақшына сүйінімнен біргелікті ұшылы ұшырда түшіп ек жақтарымен біргелікті кімдер бірі жақшылыға сүйіне отады, кімдер бірі ұшыл жерде қандынсен бір жақшын естені көзімінен біліп, өзіне бір жақшы мотивация алып жатады. Алмен біргеліктені ұшылы уақыттың ішінде бәлкім сіз, же бізі, бәлкім бірге жақшы комплимент айтып көрсоқ болады. Неге ол бөйт? Аз мысал таңылған біреуге кетіп бара жатып, өле сәлем алейкум десеңіз, ал сізді таңғалып қаршы мүмкін, бұл мен танып, жақ қачанға танышым деші мүмкін. Бірақ не ошол уақыттың ішінде, бәлкім ошол қолымдығына да кетіп бара жатып, жөн әлі біреуін жақшысына қуанмастан, бәлкім не ошол жерде сіз бірге жақсыңыз айтыңыз. Кімдер бірге ошол уақыттың ішінде бір тұрып орын бошатып беріп қойдыңыз, туралы. Же ошол учурда, ошол уақыт минут секундтың ішінде бәлкім бірге не бір нәрсе түшіп кетті, чын жүректен алып бердіңіз. Ал осы бір уақыттың ішінде ошондо сіз бір адамға жақсылық тауып сауап алып жатасыз, бір адамға комплимент айттыңыз, и бір эле учурда не өзіңізге жақсы жағын алып алдыңыз. Ошол учурда жолдо кетип бара жаткан учурда уақыт көп өтүп жатат. Мисалы, студентке барып, университетке барып келди уақыттын ичинде. Бирок ошол уақыттын ичинде, мисалы, мен өзүм жеке өзүмдү ала турган болсом, мисалы, коомдугуна да кетип бара жатканда сөзсүз түрдө бирөөгө чалып көңүлүн көтөрүп үлгүрөм жакшы сөз айтканга. Андан тышкары ошол коомдугуна да кетип бара жатып, бирөө менен таанышканга да үлгүрөм. Анткени ал адамдын жакшылыгын бөлүшкөнгө. Бирок ошол коомдугуна да кетип бара жаткан учурда жакшы адам менен таанышам. Демек, уақытты туура бөлө турган болсок, бизди жақсы адамды да тапсаң болады, жақсы достағы, и жақсы адаммен танышсаң да болады, и бір жақсы адамның жақсы сапатын алып, өзіңізге алып қалсақ та болады. Демек, әрбір адам уақытты тура так бөле тұрған болса, бар нәрсе жетсе болады. И ошол учурда біз мысалы коомдугуна да кетип бара жаткандан сырткары, көчөдө кетип бара жатсаң деле, өмүрүңдө тааныган адам менен таанышуу ошол уақыттын ичинде. Анан албетте ошол уақыт менен таанышуу менен биргеликте дагы бир адамга жакшы нерсени жеткирип калат. Өзүбүз болсо мед академияны бүткөнбүз, медициналык академия менен массажды. Балким ошо тааныган адам менен жолуп калып эле, ассалам алейкум деп колунан учурашканда, эмес колуңуз кармап коеюн деп туруп, колун кармап туруп эле ошол жерден дароо эмне массаж кылып кой. Демек көрдүңүзбү достор, бир убакытта эле сиз жакшы адамга бир көңүлүн көтөрүп атасыз, белек берип атасыз. Бага айткан го, хадияны канчалык түрдө сообту көп кыла турган болсоң, кичинекей сооп болсо да, бирок анын эмне кылган ишиңиздин сообу өтө көбүрөөк болот дейт. Ошол жерде сиз соопту таап жатасыз, көңүлүн да көтөрүп жатасыз, и жакшы адам менен да тааныш алдыңыз. Балким бүгүнкү күнүң эртеңки күндөн башталат деген сыяктуу, балким ошол таанышкан адамыңыз эртең бир убакыт келет, бир минут, бир секунд келет, балким ошо сизге эң жашоодо колдой турган досуңуз, жакшы айта турган бир сырдашыңыз болуп калышы мүмкүн да. Демек ушул эптен ар бир убакытты туура пайдалануу, анан ар бир мүнөт саатын баркын биле. Анткени карап көрсөңүз азыр ушул убакытка чейин, мисалы биз бул жерге келип отурабыз, бирок бул убакытка чейин, бул саатка чейин канча деген адамдар бул дүйнө жүзүндөн мисалындай алып көрсөк, канча деген адамдар бул дүйнөдөн узап атат. Бирок узап аткан учурда ошол мүнөттөрү, секундтарын канчалык түрдө адамдар туура жана так өткөрүп жатат. Мисалы, ар бир өзүнүн гаджеттерибиз бар, телефондорубуз бар. Бирок инстаграмга киргенде канчалык түрдө убакытты бөлүп жатабыз биз. Мисалы, ата энеңиз колу, бир туугандарыңыз колу, же ошол эле учурда интернет колу. Демек, убакыт албетте туура жана так пайдалануу. Өтө жакшы, бул нерсени айтууда мен эч качан айта берем жана айткандан да чарчабайм. Ошо менен биргеликте билесиздер достор, бул көз, мисалы жөнөкөй эле көз жөнүндө алып көрөлүк. Келиңиздер ушу биз көз жөнүндө айтып жатканда өзүңүздөр көзүңүздөр жумуп элестетип көрүңүздөр. Жакшы, канчалык түрдө биз үчүн жараткан Алла Таала берген ден соолуктун баркын ким билди жана ким билген жок. Биз мисалы мына 28 жашка чыктык, 28 жылдан бери көзүбүз көрбөйт, элестетип көрүңүз. Мисалы, сиз азыр ак жана кара өңдү алып келип туруп, азыр бекем ал кара өң жана ак өң деп айтсаңыз дагы, биз ал нерсени орус тилинде айтмакчы представлять эте албайбыз. Анткени ал нерсени көргөн жокпуз. Ошол менен биргеликте Алла Таала ушундай мүмкүнчүлүк берди. Биздин энибиздин дагы көзү көрбөйт да, бир тууган энибиздинчи. Анан апабыз биз кичи кезде эки бутун отургузуп алып мектепке алып келишкен, Бишкекке окуткан. Бирок ошондо келе жатканда эми баягы жолдо келе жатканда автобуста токтогондо тамак ичке эле дегенде жолдон түшүп, ушундай байке ушу балдарымды бир дараткага киргизип койсук дегенде элдер карап, эме чоң эле бала турбайбы, өзү кирип алсын дегенде энеге кандай трагедия болгон да. Бирок эне ал нерсени билгизген жок. Эми карап көрүңүз, канчалык түрдө кимде ким ошо жараткан Алла Таала берген көзүн баркын билип жатат. Мисалы, ысыкта ээрип кетпейт,
мұздақта толып кетпейді. Эми сізді қарап көріңіз, сіз өте бақтылысыз. Есептен, өйткені сіз көзіңізбенен азыр бізді көріп отасыз, арғандай өңдерді көріп жатасыз. Біз бұл жерге келіш үшін, біз сөз түрде бірге мұқтажбыз, бірақ сіз өзіңіз басып келдіңіз. Эми қарап көріңіз, қаншалық түрде адам бақтылып жатады. Мысалы, апаңыздың жамалын көріп жатасыз. Мысалы, мына біз 28 жасқа шығып, не апаңыздың жамалын көрелікпіз да бетін. Бәлкім ол кішіні бізде ойланып, бетіне бір түшкендір. Бәлкім бізде ойлап, біздің жақсылыққа қуанып жатқандыр. Бірақ қарап көріңіз, әне еш нәрсе білгісі кеткен. Бәлкім бар нәрсе ішінде қалғандыр. Әне қарап көріңіз, ұшамен біргеліктен Аллах тағала берген көптеген нәрсені, мысалы денсаулықтың барлығын білгендер көп та, мысалы біздің бір досымыз бар, екі бала таптық ұрықпайды, елестетіп көріңіз. Бір көз көреді. Анан достар сұрап өткен, құлағың ұқса, емнені ұғат елең деп салат еткен. Сіздер білмейсіңдер деп бірақ не деп айтамын достар сұрағанда айтқан мен азанның үнін оқымақпын деп қарап көріңіз. Бірақ арамызда бар тұра апаңыздың үнін ұғып бірақ не азанды оқпағандар да бар да тұра қарап көріңіз. Өзіңізге сұрау керек біз кімбіз жаңа бізге берген денсаулықтың барлығын білдік пе жоқ па. Мен мысалы өзім бергісі көзім кішіне көреді мына жарықпен қараңыз сеземін. Бірақ ошол эле учурда дагы көзүмдү такка катуу жумуп алам дагы өзүмдүн бөлмөмдү кадимде басам. Эртеси мен таптакыр жашоо караңгы болсо дагы ошол нерсеге даяр болуш керекмин деп. Буга чейин биз медициналык академияда окуп жүргөндө конокторго барчубуз аябай корганда трос көтөрүп басканда деген тротуардан чыгып кетип, люкка түшүп кеттик. Люкка түшүп кеткенде элестетип көрүңүз, кандай абалда болосун. Мен бирок ошол жерден ыйлагым келди, бирок ыйлагандын ордуна айттым, Алла берген жакшы нерматыга шүгүр дедим. Балким мен ошол жерден аңга түшүп кетип, чыкпай люктун ичине калып калсам, ким ыжалат болот? Ал мети биринчи блейнин да. Башка сен эч ким ойлобойт, балким бирөө өтүшү мүмкүн, бул мас жаткандыр. Же мас оорус кармап түшүп кеткендир демек. Демек карап көрүңүз. Ар бир нерсени туура билишибиз керек экен. Жана ар бир нерсени туура так убагында пайдаланып калышыбыз керек экен. Ошол үчүн биз жума намазга кетип бара жатканбыз. Тротуардан өтүп чет жака чыгып кетип чоң дарбазаны сүйүп алдык. Башыбыз канады элестетиңиз. Жай. Бирок ошол учурда мен ушунчалык бир чети кубанганым, бир чети шүгүр келтиргеним. Эсептен десеңиз, анткени балким ошол жерде башым жарылып, же бир чоң жерден турбай калсаң эмне болот дедим дагы, кой шүгүр. Коляскада отургандар канча? Төшөктө жаткандар канча? Бирок аларга караганда мен басып жүрөм. Азамат, сен басышың керек. Жана басышың керек да өзүмө дем күч берип, жакшы жакка отурганыма шүгүр кылам. Ошо менен биргеликте карап көрүңүз, канча адамдар азыр коляскада отураттар. Қанша адам төшекте жатады. Бірақ шо әрбір адам өзіне берілген бекер денсаулықтың барлығын кім біліп отыр достар? Біз журналистпіз. Бізге деген чет жақтан журналист келіп айтты азамат дейді. Бір секундта уақыт қауышады. Бір секундта сіздің көзіңіз көріп кетсе не қылады деңіз деді. Мен ойланымда дәрі айттым. Бір секунд көзім көріп тұрған болса, балким жанымда апам болса апамды, же болсо алиф деген тамганы көрүү мен үчүн бир чоң бакыт. Кимдир беле ойлошу мүмкүн, алиф деген тамга жөнөкөй деп, бирок маңызын карап ойлонуп көрө турган болсо өтө чоң нерсе. Кимдир бир анын баркын билбейт. Анан журналист айтты, ай азамат байке, биз сизге жардам берелик, операция кылып берелик, акча чогултак деди. Мен айттым, ал акчанын кереги жок дедим. Десем ал журналист таң калды. Эмне себептен сиз кызыкпайсыз көзүңүздүн көргөнүнө деди. Мен айттым, адам болуп сакталып, көзүн көрбөгөнүңө эчтек эмес, 5 жыл, 10 жыл, 40 жыл жашайсың бул дүйнөдө. Бирок эмне? Бул дүйнөдөн өтүп акыр кыямат карганда чыныгы көзү көрбөй тирилүү бул өтө кыйын дедим. Эми карап көрүңүз, ким бактылуу? Ким ошо көрүп жаткан көз менен адамдарды жакшычан көрбөйбүз? Төмөндө убакыт дедик, убакыттар өтүп жатат, бирок убакытта кайсы бир адам жакшы адамды жакшы көрүп биз унтулбайбыз.
Мисалы біз көп адамдармен танышпыз, бір күн үшінде мүмкіншілік болды. Бір адам көз десек, ой, сен көзіңді лайтересің азамат деді. Кел деді, көзін таңдық, біз көтерген тақты бердік та бастырып көрдік. Екі қадам басқаннан кейін көзіндегі жаңағы нәрсе шеше ұшында ұйлады да. Айтады, ей, мен ақымақ көрсе көзім барқын белгі жүріп тұрады деді. Рұқсатта мен сіздерге пікір айтады да, мүмкіншілік болса, бір-бір жеке екеу студентті азыр шушада бір эксперимент қылып көрелік. Ақыл болсаңыздар көзіңізді таңып, әйткені қаншалық түрде сіз, біз денсаулықтың барқын білеміз. Әйткені көзіңіз көріп жатады, оға. Жақсы нәрсе болып жатасыз тура, жақсы жаққа басып жатасыз ба, же жоқ па. Же ошо берген көзді өтіп жатқан уақытқа қаншалық түрде құратып жатасыз. Келіңіз әрбір адам ойланып көрелік. Әрбір адам сезіп түйіп көрелік. Құрсағыңыз тойды екен, бір шем чай болса да, бірақ көкірегіңіз жанынан өзі ашқа. Бірақ ошо көкіректі немене толтырабыз, албетте сіздерге ұқшаған жақсы замандаштар, қырғыздың келешегі отырған, бәлкім арабызда депутаттар, же министрлер, же тағы бір чоң-чоң инсандар отырғандар. Бешікте баларын, бек боларын кім біледі дейді тұрау. Шоттан келіңіз, жақсы нәрсені уақыттың барын жақсы жақат көрелік. Аз бұл жерде сіздерден ой пікір алып, ой пікірден кейін ошо эксперимент қылып көрелік. Ким ошо экспериментке даяр. Пікіріңізді айтсаңыз. Уәлейкум салам. Сізге шақырған ба? Негізі біз көзі біз көріп өткенде шынында бұрын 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 бір бұл шақ қойсар үшінде елкі бүшті бұрын. Азаматсыз. Азаматсыз. Арамыздар дадамы бар үшінде біліп бұрын бұрын көрі келіңізді дағы бірі күні. Мүмкін болса, бұл да әнкені өте жақшы ұш керек, уақытын өтімен бірі келікте біз көп нәрсен байқа болса, бәлкен дағы бір араласта шыға тұрғандар болса, мүмкін болса. Жоқ рахмат сізге да игілік қалаймын алтыным бар болыңыз. Ауырмаңыз. Мүмкін болса жақсы көріп, өзіміз түрде ой жүгіртіп дегенде достарынан видеоға тартып болса, бұл да болса бір көріп жатқан бір туғандарыңызға мотивация болсын. Енді бұл замандашымызды бөлек жерден басырау құрметті алып барушы, әйткені бір жері көріп қалды көзімен. Бәлкім тепішке шығарамыз, түйшіреміз, бірақ осы жерге алып келіп болыңыз, өзі сезсін, сіз айтпаңыз. Thank you.
да, беріңіз? Түн көрбей жүрген аяға дейінде. Емнен сезіңіз? Тепкіштен шыққан аны олыңыз? Тепкіштен аяға бінау. Үшіл секунд, үшіл мүнетті мені жанды дейінізмен сезе алыңыз? Мен өзім көзім көріп жүріп ұшыл. Дай белчелеңіз шоу учердан. Шоу учердан, мысалы, азыр сізді бастырып көрдіңіз, мағачан көзі көрген адамдар көрінді өншеңден әлі, ойлап әмден әлі істетчелеңіз. Мысалы, жаныңыздан бір таяқчан кетіп бара жатады, жа ұшыл өшірі жолды жатқан біреу бардыр, бір болмыш жатқандыр, жа жөнекі бір кеші құлап кеткендір, қандай ойды ол челеңіз мағачан сіз? Мен көзі көрген байкелерді көргенде сол. Бұл дүниені қанты елістеді деген деп ойлайсыз ба? Бүгін жоғын теліңіз мен сізгені қандай болды? Аздыр. Демек, еліңіз бұл дүниеге 9 ай көтеріп, 10-той, анан бұл дүниеге жарық дүниеге алып келді, менің балам шындай алтын саны аман дегенде, бірақ не тілек ашы, кейбір инсандары бізге ұқшап, бәлкім көз көрбей, же бізге ұқшап, бұты жоқ, қолы жоқ түрілгенде, ене қандай ақмалды олып екен сезіңіз бі? Азаматсыз қолшалар болсын, да? Жүрекке болған жаңа сезі. Әрбір адам саған қандай мәміле жасап жатады. Көз көрілген қалам бұл керекеде де жоқ мысалы, мен жеке өзім пікірімді. Не септен десең, сәткенде көз көрбей тұрып тұрып, біз қарнашымы көйесізді көңге кіріп, өзіме керекті нәрсені алайын деп, мысалы, жет арқылы біліп, айтсам қарнашым таңғанды, сіз қайықтан біліп жатасыз деп. Сіз көрдіңіз, бұл қайықта тұрады дейді. Демі көрдіңіз адамдарыны көз көріпті көзге ішеніп қалғанда. Анан ұшын нәрсен алғанда қарнашым қырыпта, чүрелі тұру азан пәке, мен көрсе қарауай тұру әлі сіз ұшып тұрын дейді. Демі қараңыз адамыңызға дір, болғандағы біздің дейін сол ұстың қанчалып тұрды, қырбат жына бір берілген білмейді келіміз. Бір оқия Марсты көрген болшы керексіздер. Екі бұты ұспайды, бір болу іштейді. Бірақ түрілгенде әне, апасы үшіндай балан инвалид майып баса албайды деп, таштап кетпестен, баққанына сөйленді. Әзем қарап көрсеңіз үшінде мүмкіншілік берген ал кішіге, коляскада отырғалы өлені үйлесім бағады. Біздің бұттар кейбір замандаштар қат өте берсін. Намазға бара алмаған бұттар осы баспайтса ал кішінікіне коляскада отырғалы жүрмелеп түшіп келіп, елестетіңіз Мұстақ Сәметтің үстінде коляскадан түшіп. Керіп, бірінші сапта тұрып, намаз оқу өзінің берген жақшы нематтарына шүкір болады. Әмі қарап көріңіз ұшыл өкірді, адам қаншалық тұрды, сіз біз өзіңіздің берген нәрсені білмей жатасыз. Ең ұшығы қошу ата-енесіңді қарап көріңіз. Бұл уақыттың өт үшінде ата-енесі бар да уақыттың ішінде. Ата-енеңіз сізді көтерді 9 ай. Біз медакадемияда оқығанда осындай болды. 9 ай көтеріп жүрген ененің құрсағы 10 литрлік шақадағы суда екен салмағы. Елестетіңіз енеңіз сізді көтерді. Шынайда отырған айымдардың барын келешекте ене болып, 9-10 литрлік шақадағы суын көтерді 24 сағат бойы. Біз мұрзалар ақмаға келіміз. Ошы 10 литрлік шақаны 24 сағат бойы көтердесем де, бәлкім жалқылымыз. Бірақ 9 ай жылы оңдылып, омыртқан дөвестен көтеріп, бұл жарық дүниеге алып келіп, өзінің ыңғайлап шыққан баласының үнін ұғып, ең ұшында бақытылып, бақытқа маңырауытқан ұшырды. Қабағы не, ит қағып, баласы ұшында бұл дүниеге келгенде елестетіңіз сені қандай ықпалда қалады. Айдарменді әнкені енені қандай ұшырда осыдағы баласында ұшырды өткен. Әнкені ұшағы сүйініп, бәлкім бұл жөнекөй мен түшімдір, бәлкім бұл жөнекөй сұлудыр деп айтаткен. Есеттен мұны айтқан келді, әнкені біздің апағыздағы мен жұмылында диджей болуын, сізге көйлік сатып әлем деген ұшырды. Апағыз бізге айтпай,
төшөктүн артында элечкенде, эй Алла, кантип бул бала буга кийим сатып берет деп. Бирок биз аракет кылдык, максат кылдык, Алла тала берди. Радиостанцияда телевидение диджей иштегенден кийин көйнөктүн түрүн алып бергенден кийин, демек ар бир адамды жалкоо болсо, ар бир убакытты, ар бир мүнөттү, ар бир секундту туура байланыса болот деп ынанганда болчу. Ошентип айтат эле балам, ушунча берген жакшы нематына шүгүр, анткени менде бул силердин көзүн көрбөгөнүм менен мен жашоодо дагы да болсо көп нерсе бакыт билдим дейт. Демек карап көрүңүз. Убакыт өтүп жатат, бирок ошол убакытты, мүнөттү, секундту туура пайдаланык. Балким сиз шаарда окуп жатасыз, бирок айыл апаңы сизди күнүгө жол карап убакытын санатат, бүгүн балам мага моунчанчы күнү чалды деп. Эч кандай сүйлөгөнгө сөзүңүз жокпу? Бирок ошол убакыттын ичинде чөйнөкөй болор болбогон чай ичтиңиздерби, тамак ичтиңиздер деп чалып коюңуздар. Же ошол учурда келиңиз, чөйнөкөй бир болор болбос нерсе менен мактанып коюңуз. Апа, мен мүнттүм деп, балким ошол мүнөттүн, секундтун ичинде балким сизге жөнөкөй сезилердир. Бирок апаңыз үчүн эң чоң бакыт. Анткени апаңыз ошол мүнөттү, ошол секундту күттү. Төмөндө мырза жакшы айтты, апамдын бутун өтмөк убакыттын ичинде деп. Араңыздарда барбы мисалы апаңыздын бутуна да жылуу суу даярдап, массаж кылып калып, апа кечир мени 25-ке чыктыңызбы, балким 17 жашка чыктыңызбы, 17 жыл, 17 жылдын ичинде канча мүнөттөр, канча секунд, канча сааттар бар, ошонун ичинде мен сизди капа кылсам, атам көмүрдү, көңүлүңөрдү оорутсам, балким мени кечир деп кечирим сурадык. Бүгүнкү күнүбүз эртеңге жашообуз. Демек келиңиз азыртыдан баштап ушул мүнөттөн, ушул жакшы иш чарадан чыккандан кийин апаңызга бир жакшы нерсе жөнүндө комплимент айтыңыз. Балким апаңыз салык жактасы мүмкүнчүлүк жок болсо, келиңиз көчөдө кетип бара жаткан тааныган эле жакшы өтүп калган ийчи апага комплимент айталык. Кандай дейсиздер? Анткени баардыгыбыз кандай жакшы сөзгө муктажбыз, баардыгыбыз. Тамак ичип курсак да болобуз, бирок көңүлүбүз сумсак. Бүгүнкү күндөн баштап ушул иш чарадан жакшы нерсе алып кетелик. Көчөгө чыкканда мен ар бирден өзүбүзгө айталык, мен сөзсүз түрдө адамдарга жакшылык кыламын. Ал балким сиз тааныбасың, балким сизге жаман орой карасын, бирок мен жакшылык кылам жана кылам деген ойдо кетелик. Эң биринчи агарып аткан таңды көргөнгө шүгүр кылам. Бирок агарып аткан таңды көрүү менен биргеликте эң биринчи менин мүнөттөрүм кудайга шүгүр, бирок баарыбыз кылат болуш керекпиз. Эң биринчи менин мүнөтүм тахаджуд намазынан башталат. Бул мактан эмес. Тахаджуд намаз, анан кийин кайра уктап, бир уктаардын алдында дагы ойлонуп, канча автарда менин каза намаздарым бар, канча автарда каза оразаларым бар. Анткени элестетиңиз, сиз бирөөгө карыз болсоңуз, убакыттын өтүшү менен ал карыздын акысын кантип беребиз? Демек ошол сыяктуу мен да ойлоном, талактын алдында мен канча орозом каза. Өткөн убакыттын өтүшү менен өтүп жаткан намаздарымды ойлойм, канчалыкта кабыл болду, туткан орозо болду. Ошентип ойлогу чакты эле, мына билиме багынатын убактысы келет, багынат окуйбуз. Анан кийин албетте жакшы элдерге кызмат кылабыз, эң биринчи үй бүлөмдөн баштайбыз, баарына жакшы сөз айтып, комплимент айтып туугандарыма. Анан кийин албетте кийинки убактыбыз болсо, анан кийинки күнүбүздүн жарым күнү жана кеч кечки күндөрүбүз жакшы адамдар менен таанышуу, жакшы адамга кызмат кылып калып, колдон келишинче менин колумдан эмне келет, мен адамга пайда жеткиремби же зыян жеткиремби, колдон келишинче жакшы күндөрдү өткөрүп жана жакшы убакыттын өтүшү менен бир адамга болсо дагы жакшы бир нерсе тартуулу. Демек ага кызмат кылып калып, балким бутун кармап массаж кылам, балким аны менен сүйлөшөм, балким анын жан дүйнөсү уйгутуй болуп жатса ошону бөлүшөбүз. Демек менин күнүм ошондой өтөт. Анан ошо менен биргеликте ден соолук жөнүндө мен мисалы намаз окканда ойлойм да, канчалык түрдө дүйнө жүзүндө мага мусулман бир туугандарыбызбы, бирок ошонун арасында намаз окуп аткандар адам үчүн биз кантип айрыкча мен жооп берем деп ойлоном. Элестетиңиз, кантип биз жооп беребиз? Убакыт өттү. Төмөндөгү бир тууганыбыз айткандай, о, мен өлүмгө даяр, баягы убакыттын өтүп жатканын бирок өлүмгө көп деле көмөйдүйт, албетте көмөйсүз, бирок ошол эле учурда биздин бир туугандарыбыз, биздин замандаштарыбыз
жақсы деген мал албай жүргенінен уақытысында ұққан намаздар үшін өнтігі ойланым. Ойланым көріңіз. Анан сөз үсін ақырқы сосын, бұтымыз бар ба? Алхамдулла бар. Келіңіз жақсы-жаққа басалық. Келіңіз жақсы-жаққа бір-бірісті кетелейік. Көзіңіз бар ба? Жақсы нәрсен көрелік. Адамдарын жаман нәрсесін жатышта әлкеніңіз. Жақсы жағын көрелік. Қолыңыз бар ба? Жақсы ішті қылалық. Жақсы нәрсен бірінгі даланат қылалық. Оң қолын бергенде соңын көрбесінеңсіз бар. Келіңіз жақсы нәрсен қылалық. Ақылға айлан қарағанда ақылыңыз бар. Айтылған сөз атылған оқы дейді. Келіңіз жақсы нәрсенді ойлайлық. Мен іштеп тұрғанда мен ет қылалық. Жақсы ілім алалық. Ең шын әмірге дәне бір тұғандардың әтін әуістін жалпы елдің де жақсы мамырға өтелік. Яғни мен әмірге әліктені жақсы жақ ойлайлық. Теніңіз барын келіңіз жақсы сөздерді сөйлейлік. Жақсы нәрсенді. Бәлкім сіздер бүгін жаман адаттар бардыр, ұшандардарды таштайлық. Бәлкім бүрінің бүгін ұлытқандырмыз, келіңіз кешіріп сұрайлық. Келіңіз ұшыр тілменен біргелікті көптің жақсы сөздерді айтып қалалық. Әртең ұшында бүгін келеді, сөз бес өткен күннен кейін айтпасақ тіл белгілі. Бірақ қарып көріңіз, ұл жаңалар тілдер кешіні келі, бірақ оны өрі күнен башқа ешнерсен білгейді. Сөзден, біздің тіліміз бар кезді, жақсы нәрсені сөйлеп, адамдарын көңілін көтеріп, уақытты тура пайдаланып, әрбір адамға жақсы сөйлейік. Ана бүгінгі кешенде үштеп беріп жатқан жалпы жамаатқа рахмат аларыңыз болсын. Әнкені өзін ойлауыңыздан сізді, бізді ойлап, келешекті ойлап, жақсы нәрсеге шақырған аларыңыз болсын. Яғни біргеліктені ұшы жерде ағын біреуімізді басып келіңіздер. Бәлкен бұл уақытта сіз интернетте отырмақсыз, бәлкен бұл уақытта көшеде қатқарып жүрмексіз, бәлкен бұл жерде асыр намазын оқып жүргендірсіз. Бірақ қошады, барлық уақыт бөліп, жақсы нәрсе алам, жақсы азық топтарым, уақытты, өмірді, денсаулықты барқын білемін деп келгеніңіздерге наразы болсын.